Көңіл күйлеріңіз қалай, менің сүйікті оқушыларым? Жақсы, көргеніме қуаныштым, ендеше жайғасайық. Ең алдымен сабағымызға кіріспес бұрын әдеттегідей бес тақта ережесін қайталап алайық. Жарайды, барлығымыз тақтаға назар саламыз. Бізде тәртіп, мінекей осы бес ережеге сүйене отырып, бүгінгі сабағымызда жұмыстанатын боламыз. Жарай ма? Жақсы, олай болса балалар, әдеттегідей дәстүрлі өзіміздің тыныштық сәтіне кезек берейік. Сіздерден аяқ қолдарыңызды айқастырмай, денелеріңізді тіктеп отыруыңызды өтінемін. Көзіңізді жұмуыңызға болады. Қазір біз тыныс алуға зейін қою жаттығуын жасайтын боламыз. Демімізді ішке тарту арқылы бойымызға қуаныш пен тыныштықты қабылдаймыз. Ал демімізді сыртқа шығару арқылы бойымыздағы мазасыздықты шығарып жібереміз. Және де ол кезде біздің ақылымыз да демалатын болады. Ендеше демаламыз, шығарамыз, демаламыз, шығарамыз. Осынау керемет әсерді бойымыздан өткізіп, жүрек түпкіріне сақтаймыз. Ал енді жәймен ғана көзімізді ашып, айналамызда отырған достарымызға мейірім нұрын сыйға тартып, жәй ғана күлімсіреуді ұмытпаймыз. Бір, екі, үш. Жақсы. Рахмет, балалар. Жақсы, балалар. Олай болса, үйге берген тапсырманы тексеріп алайын. Енді үй тапсырмасын мен мынадай сұрақтар арқылы тексеріп алғым келіп тұр, балалар. Бірінші сұрақ менде, Жандос пен оның анасының ізгі әрекеттерінен қандай әсер алдыңыздар? Мен ойынша адамдар әрқаша көмек беруге әзір тұрып, тек қана өз үшін ғана емес өзгелерге де көмек беріп, өмір сұру керектігі сезімдерінен болады. Адамдардың мейірімділік, қайырымдылық жасауы, көмектесуі, жанашыр болуы ең басты адамдық парыз. Керемет, Армат, отыра ғой. Жарайды, балалар. Сіздерге қояр мен екінші сұрағым. Адамға жақсылық жасау үшін онымен туыс немесе бауыр болу міндетті ме? Неліктен? Я, Гүлденаз? Жоқ, мен олай ойламаймын. Өйткені ұлағын Абай атамыз. Адамзаттың бәрін де бауырым деп жырлағандай, жақсылық жасау туыстыққа адамсыздыққа тәуелді емес. Керісінше барлық адам баласын өз бауырым деп қабылдау керек. Сонда ғана өз бойымызда мейірімділік пен адамгершілікті көре аламыз. Енді осыны өзіңіздің өмірлік тәжірибеңізбен байланыстырып көріңізші, балалар, осы сұрақты. Назым, айта ғой. Өз өмірлік тәжірибемен бөлісетін болсам, мектебіміздің ұйымдастыруымен Жылы жүрек жомарт қол атты қайырымдылық іс-шарасының басы қасында жүріп, сынымызбен, ата-анамызбен қайырымдылық жасап, көмекке мұқтаж жандарға көмектесіп, концерттік қойылым қойып, оларға сыйлық тартқанымыз ерекше әсер берді десем болады. Және де осындай жақсылық өз жалғасын тауып отырмақ деген ойдамын. Жарайсың, Назым. Дәл бір сол сәттің бізде куәсі болдық. Иә, есімізде ғой. Бұл біздің риясыз жасалған іс-әрекетіміз екен, балалар. Жарайды, рахмет сіздерге. Балалар, біздің бүгінгі жаңа тақырыбымыз ақ көңірділік туралы. Ендеше қазір бүгінгі күннің жадысын және тақырып жазып ала қояйық. Бүгін бізде екінші қазан. Тақырып ақ көңірділік. Жарайды, балалар, жаңа тақырыпты жазып алған болсақ, бүгінгі сабағымызға керемет дәйек сөзі сізге алға тартқым келеді, балалар. Барлығымыз тақтаға назар салайық. Мейірімділік, сүйіспеншілік, қайырымдылық, адалдық ақ жүректен шығады. Кім оның иесі? Шәкәрім Құдайберді. Жақсы, ендеше барлығымыз бірге қайталайықшы дәйек сөзді. Мейірімділік, сүйіспеншілік, қайырымдылық, адалдық ақ жүректен шығады. Енді қазір дәйек сөзді біздер міндетті түрде дәптерімізге түртіп алайық, балалар.
Бірінші сұрақ. Дәйек сөзде айтылған мейірімділік, сүйіспеншілік, қайырымдылық, адалдық дегенді қалай түсінесіңдер? Сүйіспеншілікті кіммен салыстыруға болады. Күн жарған күллі ғаламға таратады. Күн әрқашан жүзінде әрқайсымызға жарық сыйлайды. Ол ешқашан бізді жақсы мен жаманға бөлмейді. Тек ізгілікті беруді ғана біледі. Біздерде күн секілді сүйіспеншілігімізді тарата білейік. Жақсы. Олай болса, балалар, бүгінгі сабағымызға дайындаған менің арнайы сыйлығым бар. Ол сыйлық әрине аңыз әңгіме. Аңызымның атауы «Шебердің өсиеті» деп аталады. Барлығымыз құлақ түріп тыңдаймыз. Барлығымыз қарындашты білеміз, е? Оны өмірде пайдаланамыз, сол ма? Ендеше, осы қарындаш туралы болмақ менің аңызым. Ертеде бір шебер қарындаштарды әлемге аттандырмас бұрын, оны қасына қойып, оған мынадай бір сөз айтқан екен. Қарындаштар, сіздер бүкіл әлемге таралмас бұрын, сіздер жақсы қарындаш болу үшін, сіздер ең басты білу керек 5 қағида бар. Сол қағидаға сүйенетін болсаңыздар, сіздер ең жақсы қарындаш бола аласыздар. Жарайды, тыңдалық деп қарындаш шебердің өсиетін ұйып тыңдайды. Шебер сөзін жалғастырады. Бірінші қағида. Сіздер әр қашанда өзгелерге көмек жасай аласыздар, бірақ көмектеріңіз риясыз болғанда ғана. Екіншіден, қандай жазықтықта, қандай жолда болсын, өзіңіздің жазуыңызды тоқтатпаңыз. Осылайша сіз артыңыздан із қалдыруға тиістісіз. Екіншіден, үшіншіден, сіздің ең басты бөлігіңіз сіздің сыртыңызда емес, ішіңізде орналасады. Төртіншіден, сіз өз қателіктеріңізді өзіңіз кетіре алатын күшке иесіз. Бесіншіден, әр қашанда өзгелерге жақсылық жасауға тырысу керек. Мінекі осы қағидалардың барлығын терең түсінген қарындаштар жүрек қалауымен қорапқа орналасып, әлемге аттанып кеткен екен. Міне, осылайша менің аңызым аяқталады. Көңіліңізден шықты ма? Yeah. Қаншалықты түсіндіңіз, оны қазір сұрақтар арқылы талдап көрейік, балалар. Сізге қояр бірінші сұрағым, шебер қарындашқа қандай өсиет айтты? Гүлденіз. Шебер қарындашқа 5 өсиет айтты. Ол әрдайымда адамдарға жақсылықты риясыз жасау керек. Оның маңызды бөлігі сыртында емес, оның ішінде. Балалар, ендеше барлығымыз назарымыз тақтада болсын. Саралайтын кезеңге де жеттік. Қазір біздер тақтада берілген суреттерге назар салайықшы. Сүйіспеншілік ағашы, ізгі адам, үйлесімді сұлулық, аялы алақанатты суреттер берілген. Әр суреттің өзінің құпия сыры бар. Қалташаларды көріп тұрмыз ба? Қалташалардың ішінде жасырулы тапсырмалар бар. Сіздерді мен шығармашылық жұмыстануға шақырамын. Балалар, олай болса, сабағымызды 5 құндылық атты керемет әнмен жалғайық. Барлығыңызды көңілді ән шырқауға шақырамын. Қашанда өзге адамдарға жақсылық қойлап, ақ көңілділік танытып, өзара сыйласымнан, өзара жарастықтан бастау алған әрбір ісіміз риясыз ізгі болатын болса, біздер қашанда дұрыс нағыз адам болып қалыптасамыз. Қашанда жүрегіміз жақсылыққа толы болып, пейіліміз кең болсын.